ғимараттарды өртеп тонап адам өлтіргендер әлбетте қылмыскер. Қылмыс жасаған жазасын алуы тиіс деді президент. Пәрмен берді. Кеше ғана лаң салғандар қақырата соққа ала бастаған сәттен бастап, қалай да болсын Алматыдан сытылып шығып кетуге тырыса бастады. Жай кетпей, кешегі бей-берекетте тонаумен тапқан мүлік ақшаларын да ала кетуге барын салуда. Одан қалды, әскер қоршауында қала ішінде қалып қойған қылмыстық топтарға көмекке ұмтылып, шаһарға қару-жарақпен кірмекке тыраштанып жатқандар да бар. Міне, осыларға қарсы жол бойларында бекеттер құрылды. Мәселен, Алматы Қапшағай бағытына қойылған блок бекетте әскерилер күмәнді көлікті тоқтатты көзімізше. Ішіндегі кісілердің қолында Қырғызстан, Өзбекстан паспорттары болған. Багажын ашқанда ондаған қару қапшық толы доллар шықты. Бұл қылмыстық топ тұтқындалып полицияға табысталды. Міне көріп тұрсыздар, біздің әскеріміз осылай Алматыға кіретін шығатын жолдың барында үлкен тексеріс жүргізіп жатыр. Мына тексеріске қарап тұрып, ине алып өте алмайтыныңды анық сезесің.